Қайырлы күн, сәлем баршаңызға! Қалайсыздар? Көптен бері бұл YouTube каналыма видео салмай кеттім. Бұның да бір-екі проблемалар шығып қалды. Себептері бар, әрине. Ол жағын кейін түсіндіре кетермін. Ол бөлек видеода айтатын боламын. Мына жерде енді менің екі қабат кезінде видеоға түсірілген осы әйел адам заты бір жерге шығатын кезде бәр жерді жинап, теріп, тап-таза қылып, уборка жасап, тамақ шайды бір аптаға жететіндей қылып істеп, морозилкаға тығып, бәрін дайындап кетеміз ғой. Бір жерге шығардай емес енді. Былайша да күнделікті істейтін жұмысың ғой. Бірақ қаңғыратын кезде либо тірлігің жақсы өніп кете ма, бір бәле болады ғой. Ал мына жерде тұңғышым бесікке жатамын деп, шағалақ кезін бір еске алып отыр ау деймін, походу. Осылай жатамын деп шу шығарып жатып жүрген кезі. Осылай бірден Астанаға жолға тарттық. Бұл жерде телевидениеға шақырту алғанмын. Бірінші Астана, потом Алматы. Сіздерде қысқадан нұсқа салып кетіп жатырмын. Бұдан кейін Алматыға барғанды салатын боламын. Бұл жерде Астанада жүріп, жолдасым видеоға түсіріп жүр. Жездем ары-бері баратын жеріме тасып жүр. Телеарнаға барып қайттық. Телеарна туралы толық ақпарат білгілеріңіз келсе, тағы да бір видео жолдайтын боламын.